әріптестер білесіздеріне келгеннен бері бүгін ровно 5 ай болды мен тағайындалғаныма. Сіздерге айтып келе жатырмын, адал істеуді сұрап жатырмын, адал істеңіздер деп қайта айтып оны білесіздер. Мен білемін араларыңызда мемлекетшіл адал кісілер көп, көбілеріңіз сондайсыздар. Сіздерге сенемін, сендім де ешқандай жаңа ауыстыратын ойым болған жоқ сіздерді. Бірақ білесіздер кеткен кісілерді де олар уже сөзге көнбегеннен кейін кетті, өздерінің артынан былықтары бар. Сіздерге мен нақты айтқан болатын болдым бәрлеріңізге. Өткен нәрсені қалдырып, қазір жаңадан бастаңыздар жұмысты шын адал ниетпен. Бірақ өкінішке орай сол айтылып жүргеннің бәрінде арамызда сатқындар бар. Айтқан сөзге, уәжге тоқтамай өткен жылдан бері қаншама осы әңгімені тыңдап отырып, артымыздан ұшақтықанмен бірдей. Профилактикалық шараларды түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Өзіңізде қанша сапаттық финансада бірақ көп көп деген оны бәрін түсініп жатыр, бірақ араларында сол превентивтіде профилактиканың түрін түсінбей жатқан әріптестер бар. Сол әріптестердің біреуіне бүгін сұрақтар болады біздің тергеу басқармасында. Сол себепті сұрақ берсеңіз. Бір ретіміз бірнеше рет айттым, осы жерден алып кетіңіздер. Всем оставаться на своих местах, работать на антикоррупционную службу. Оны Азат Мухтарович выйдет. Меня зовут Бекмурат Кузбаев. Вы в следственном управлении. Вам необходимо с нами проследовать для проведения следственных действий в рамках возбужденного уголовного дела. Имеет соответствующее постановление. Ребят. Әріптестер, дұрыс түсініңіздер сіздер, басқа мен уже амалым алмады. Білесіздер, 5 ай бойы сіздерді сұрап келе жатырмын. Әріптестер, адал істейік, адал қызмет етейік. Мен сіздерге жау емеспін, мен қолымнан келгенін аямаймын сіздерден. Егер дұрыс жұмыс көрсетсеңіздер, мен бірге боламын сіздермен әрдайым. Ниеттеріңіз дұрыс болса. Осыған дейін ойлаған боларсыздар жаңағы әшем әңгіме деп. Әңгіме емес, ол менің шын позициям, менің де тапсырмам тағы маған берген. Мен одан қайтпаймын ешқашан. Қаланы жөндеп бір жағына шығаруға тырысамыз қолдан келгенше. Президентіміз тапсырма беріп отыр, ақшаны ұрламаңыздар. Халықтың ақшасы ол, сіздердің бала шағаларыңыздың ақшасы. Сіздерге бір сабақ болсын, бұдан кейін осылай болады, әрқайсыларыңызбен егер қоймасаңыздар. Бірге жұмыс істейік, мен сіздерді сыйлаймын қызметкер ретінде. Әрине адам тағдыр, бірақ әр адам өзінің тағдырына жауапты.